Араб мемлекеттерінің лигасы біріккен әскери күш құру туралы келісті. Бұл туралы Мысыр президенті Абдель Фаттаға Сиси мәлімдеді. Барша араб елдеріне ортақ жедел әрекет ету жасағының құрамы алдағы айда толық талқыланады. Алдын ала мәліметтер бойынша оның құрамында 40 мың сарбазбен қатар ұшақ, кеме және оқ өтпейтін көлік сияқты арнайы техникалар болады. Халықаралық ұйым мүшелерінің саммитінде қабылданған қарарда әскери контингент ерікті түрде құрылады және ешбір ел оның құрамына кіруге мәжбүрлемейді делінген. Біркен әскери күштің басқару штабы не Каирде, не Эр-Риядта орналасады. Араб мемлекеттер лигасы бас хатшысының айтуынша бұл ұйым ислам мемлекеті атауын жамылған радикалды топпен қоса Ливия мен Йемендегі бүлікшілермен де күресу үшін құрылмақ. Йеменнің жағдайы қазір құрдымға кетіп барады. Осы орайда араб мемлекеттері және халықаралық бірлестіктер жұмыла отырып, тиімді шаралар қабылдауы тиіс. Шиеленістерді бейбіт түрде шешіп, заңды билікті қалпына келтіруге атсалысуымыз қажет.